Отандық мамандар қауіпті індетті анықтау үшін 33 мың тесттің көмегіне жүгінген. Нәтижесінде әрбір 89-шы адамнан коронавирус анықталған. Мұндай мәліметпен денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері бөлісті. Әзірше дәрігерлер нақты диагноз қою үшін қолданыстағы сынамаларға иек артады. Алдағы уақытта елімізге экспресс-тесттер әкеледі деген. Жалпы осы вирусты қалай анықтайды? Оған қарсы тойтарыс бере алатын иммунитет бар ма? Жауабын Бірлік Берікұлынан білейік. Қазір елімізде вирусты анықтайтын арнайы тесттер бар. Бір қарағанда кәнігі анализ алатын құрылғы дерсіз. Олай емес. Коронавирусқа қарсы сынаманы мұрын қуысы арқылы жұтқыншақтан алады. Нәтиже 6 сағат көлемінде шығады. Ең тиімді жолы осы. Әрі бұл әдісті әлем елдері қолданады. Альтернативы ПЦР в настоящее время. Қазіргі таңда бұл тест жүйесіне балама жоқ. Егер біз сынақтар туралы айтатын болсақ, олар ағзаға қарсы денелерді анықтайды. Олар тиісті нәтижені көрсету үшін ұзақ уақыт алады. Елімізге алдағы уақытта қан арқылы ауруды анықтайтын экспресс-тесттер жеткізіледі. Министрлік өкілдерінің айтуынша, мұндай сынамаларды сатып алуға қалталы азаматтар жәрдемдескен. Алайда дәрігерлер бұл құрылғылар вирусты лезде анықтайды дегенге күмән келтіреді. Себебі басқа коронавирусты 6 күннен ерте анықтау мүмкін емес. Сондықтан жедел сынамалар жеке зертханаларға беріледі екен. В отношении экспресс-тестов, да, то есть я могу сказать следующее. Мен бұл құрылғы туралы былай айтар едім. Олар белгілі уақыт аралығында адамдарды күдіктен арылтады, себебі ол сезімтал емес, және жалған нәтиже көрсетуі де ықтимал. Бірақ сіздің иммунитетіңіз мықты болса, бұл аурудан алшақ болуыңыз мүмкін. Міне, осы мәлімет шындыққа жанасады. Сонымен, коронавирусқа қарсы вакцина әзірлене ме? Бұл сұрақ қоғамда қызу талқыға түскелі қашан. Біздің ел Қытай тәжірибесін ескеріп, індетке тойтарыс беруге болады деп болжап отыр. Просто тестироваться на коронавирусную инфекцию. Қазір адамдар арасында коронавирусқа қарсы иммунитет әзірленіп жатыр деген түсіні қалыптасты. Бірақ бұл ауруды қысқа мерзімді әлде өміршең деп нақты айту әлі ерте. Осы дертпен бірінші болып күрескен Қытай елінің мамандары қайта жұқтыру мүмкін емес деп отыр. Егер бар делінсе, онда алғашқы сынақ жүйелері қателескен болып тұр. COVID-19 пандемиясы тұмаудың өршитін кезеңінде пайда болды. Сондықтан суық тигізген кез келген адамның коронавирусқа шалдықтым деп үрейленуі заңдылық. Алайда еліміздегі барлық азаматтарды жіті тексеру жоспарда жоқ. Тек қауіптің алғашқы белгілері пайда болса ғана тест алынады. Бірлік Берікұлы, Наурыз Базаров, Хабар 24.